Ustazı жақсының ұстанымы жақсы. Маңғыстау облысындағы Құрық ауылының 2-ші сынып оқушылары тәлім-тәрбие берген мұғалімінің үмітін ақтады. Балалар үш тұғырлы тіл бойынша өткен республикалық сайыстан бас жүлемен оралды. Бастауыш сынып жетекшісі жоғары санатты ұстаз Гүлсім Отарәлиева осының бәрі ауыл мектебінде жиі өткізілетін инновациялық оқыту әдістерінің нәтижесі деп санайды. Бұл Қарағия ауданындағы үш тілді жетік білетін білім ұясының бірі. Балалар мұнда интеллектуалдық ойындарға қатысып, өлең, тақпақ, мақал мәтел айтып, үш тілде берілген тапсырманы еркін орындайды. Олардың есте сақтау және логикалық қабілеті өте жоғары. Таңдай тақылдап, ағылшын тілінде сайрай түседі. I'm cot, I'm cot, I'm running my shoes and socks, I'm running my coat and hat. Мұнда Орталық Азияның Еуразия қоры әлеуметтік жобасы аясында семинар-тренингтер жиі ұйымдастырылып тұрады. Нәтижесінде мұғалімдер біліктілігін шыңдап, әдеби теориялық ұғымдарды талдаудың жаңаша үлгісімен танысып, тың технологияны меңгерген. Семинарда оқып түйгендерімді сол күннен бастап балаларыма үйретуге кірістім. Себебі өзіміздің тілімізді, яғни ұлттық салт-дәстүрімізді оқушыларымның бойына сіңіру бірінші менің мақсатым болды. Гүлсім Мұхамберді қызының шәкірттері таяуда Астанада өткен тілім менің тірлігімнің айғағы атты республикалық олимпиадада топ жарып, бас жүлдемен оралған. Мұғалімдер балалармен топ болып жұмыс жасап, олардың еркін ізденуіне бағыт-бағдар береді. Бала өзін көбірек іздеп, бағыттап, қай жерде беретін тапсырма бар, кітаптың қай бетінде, интернеттің қай сайтында, орталық кітапханада қай жерде бар деп бала өзі іздеп келіп, тіпті мұғалімнің білгенінен не көре бала көбірек іздесе, көбірек нәрсені тауып келіп, осы бағдар бойынша оқып жатырмыз. 700-ден астам оқушысы бар мектеп қабырғасынан биыл 25 түлек ұшырылмақ. Оның бірі алтын белгіге үмітті. Бақытжан Сатылханұлы, Саламат Бекбаев, Маңғыстау облысы.